Жирен қасқа жарайсыңдар. Туғаннан сал ауруына душар болған 4 жасар Дамир бүгінгі таңда иппотерапия емін қабылдауда. Мұнда емделіп жатқан жалғыз Дамир ғана емес, бұл орталыққа күніне 10 бала келеді. Иппотерапия емі әлемнің көптеген елдерінде балалардың церебральды сал ауруына ең тиімді емдік тәсіл ретінде қолданылады. Бұл ем түрі Қазақстанда 90-шы жылдардың басында пайда бола бастаған, ал Алматы қаласында алғаш 2010 жылдан бастап қолға алынған. Альтернативті медицинаның бір түрі иппотерапия. Немесе жылқының үстіне отырып емдеу әдісі. Бұл методика бізде 2013 жылы қазан айынан бастап енді біздің орталыққа. Демеушілік көмекпен біздің орталыққа екі ат алынды. Сол 2013 жылдан бері 635 бала осы ем түрін қабылдап, өзіне деген көмектерін алып жатыр. Көбінесе тікелей көрсеткіштері бұл бізде жататын сал ауруымен ауыратын балалар осы ем түрін алады. Немесе әртүрлі жарақаттан кейінгі тірек қозғалыс жүйесінде әртүрлі ақаулары бар балалар осы ем түрін қабылдайды. Жылқы жануары табиғи тренажер. Ат пен баяу серуендеу кезінде адам бойына жүз шайқау импульс беріледі. Ат үстінде отырған адамның барлық бұлшық еттері қозғалысқа еніп, қан айналым жақсара түседі. Сонымен қатар жылқының адымы адамдыкімен бірдей. Бұл баланың қадамын айқындай түсуге үлкен көмегін тигізеді. Бұл жаттығу сал ауруымен ауыратын жандардың тірек қимыл жүйелерінің қалыпты жұмыс жасауына таптырмайтын ем. Біздің иппотерапия істеп жатқалы бір жылдан асты. Күнде 10 балаға дейін қабылдаймыз. Қазір жүретін балалар көбейіп жатыр. Күннен күнге. Бірақ күнде 8-9-10 балаға дейін қабылдаймыз. 4 күннен болады. Әр балаға 4 күн атпен жүргіземіз. 5 минуттан 20 минутқа дейін жүргіземіз. Егер бала мазасынан тыныш отырамаса, онда тоқтатамыз. Бұл терапия ем алушыға эмоционалдық сипатта да тікелей әсер етеді. Ем алу кезінде бала жануармен жақын қатынас жасай отырып, сөйлеседі, сырласады, көңіл күйі көтеріледі. Және де ат үстінде жүрген бала биіктікте жүргендіктен өзіне сенімділігі арта түседі. Ал дәрігерлердің айтуынша, сенімділік пен көтеріңкі көңіл күй ем жүргізудегі ең басты нысана дейді. Бұл орталыққа 2-ші мәрте келуіміз. 11-де келгенбіз, 11-ші жылы. 2011 жылы одан 2000 осы. 14-15 па? Емдер жақсы болады. Қимылдап жатырмыз. Бәрін алып жатырмыз. Массажы, ИВК-сы бәрін. Жаман емес, жақсы болады. Жолдамамен келдік. Ешқандай ақша төлеп отырған жоқпыз. Бұл орталыққа келуші балалардың көпшілігі мемлекеттік жолдамамен келген. Ем алу кезінде ешқандай шектеу қойылмай. Қайта емнің ұзаққа созылуы жақсы нәтиженің көрінісі екен. Емнің оң нәтижесін көрген ата-аналар мемлекет тарапынан осындай көмектер жиі бөлініп тұрса екен дейді.